Шерфініз қайырлы олсын бүгін Қырмыжғалының 1-5 күні бұл саатқа бөлек хаберлерінен таныш етмеге азырмыз. Киевде ватан сесі яңғырады. Кезлев имамыны яқалап, жезалағанлар. Соқақта мені жинайетші кібі яқаладылар. 87 yaşında olған yazıcı Riza Fazıl fani dünyanı terk etti. Babalarına, torunlarına ana dili konuşma. Киевде ватан сесі яңғырады. Түневін Украина пайтақтында бұйы қырымтатар гала концерті өткерілді. Оны 1917 сенесі өткерілген бірінші құрылтай кечірівіне бағышладылар. Бір санада қалқ ержеларынен земаневи ержелар топланды. Эльзара Баталова, Усейн Бекиров, Эльвира Сарахалил, Джамала чықышта болындылар. Қырымдан мақсус татлысез ғалиплері ойынжылар ве хип-хоп қырым тақымы келді. Умумен 38 санатчы иштирак етті, концерт 4 сааттан зияде девам етті. Бұл концертның мақсады бүтін дүнияға текрар Қырым татарларының сесіні білдірмеге. Ве біз бұл концертнен бүтін дүнияға көстермек істейік ки Қырым татарлар бойсунмадылар. Яғни біз бүтін дүнияға Қырым татарларының сесіні текрар білдірмек істейік. Ве біздің генчлеріміз де бір шетен қорқмай бүгін Киевге келділер. Ве олар бізлернен берабер. Ве біз әп бераберлікті иншаллах өз жұмқыретімізге ерішірміз. İnşallah yakın zamanlarda hep beraber o konsertleri o ana vatanımızda, Bahçesaray'da, Kakmeç'te geçireceğiz. Kırım Yarımadası mutlaka serbest olacak. İşgalciler gidecekler. Sağ olun. Кезлев имамыны яқалап жезалағанлар Эльмар Абдулганиевны жәмеде Русияда экстремистік әдебиеті оларақ танылған китапларны сан кедерсін сақлағаны ве тарқатқаны үшін жезалағанлар. Қарарыны Измайлов Руслан Мавлич қадысы шығарған. Бел олғаны кебі бір афта евелсі Кезлевдекі хан жәмеде рустаққачылары тинтуф кечірген еділер. О вақыт Русияда ясақ етілген китапны тапқанлар. Дин жемиетінде білдіргенлеріне көре китапқа ешбір алақалары жоқ. Оны тинтуф кечіргенлер яда олардан евел біреу келіп ташлағандыр. Вы не обязаны уведомить его о задержании? Білдірuf олмақ керек. Да. Подписывать протокол об Әрекеттер қанунсыз кечіріле. Хотели присутствовать, быть слушателями. Махкемеде діңлейджі кібі иштирак етмеге істедік. Қанун бұны ясақ етмей. Полицияны давет етіп біздерге кірмеге кедер еттілер. Біздерні махкемеден қуылғанда біздерні сұры деп адландырдылар. Мұна бойлы бізде қанунсызлық ола. На улице меня задерживают как какого-то Соқақта мені жинайетші кібі яқаладылар. Зорбалық мен машинаға отыртып, маңан избетен махкеме кечірділер. В кавычках, можно сказать, правосудие. То, что мне была сегодня судом предоставлена Махкеме ярым саат девамында адвокат тапмаға имкан берді. Адвокат бұл вақыт девамында келіп ішінен танышмақ керек еді. В течение получаса этот адвокат должен был прибыть. Ешғал олынған Қырым жәмелерінде өткерілген тінтеулерінен бағлы мәліматларыны қорчайлайжылар топлап етіштірмей тінтуфе басқыға оғырағанлар есе бұл мәліматыны тарқатмаға қорқалар. Бұл ақта Меджлис рейсінің бірінші муавины Нариман Желял білдірді. Оның сөздеріне көре октябрінің сонында рустаққатшылары Семейіс, Кариис, Дерекойве, Айвасил жәмелеріне келгенлер. Тінту девамында Кариис жәмесіне рустаққатшылары крепость мұсылманина китабыны ташлағанлар. Жәми имамыны махкемеге давет еткенлер, о белгіленген жезанен разы олмасыны теклиф еткенлер, ойса апелляцион махкемеге шикайет берген. 87 yaşında olған yazıcı Riza Fazıl fani dünyаны terk etті. Yakınları bildirgenine көре, o хастаханеде keçirgen insulttan son vefat etken. 1965 seneden 1980 senege kadar o Özbekistan'da Kırım Tatar tilinde çıkan Lenin bayrağı gazetasında tercüman ve edebi hadim olarak
Қырымға келген сон есе Йылдыз мejmuasында çalışқандар. Риза Фазыл бірінші олып Құрани Керімні Қырым татар тіліне тержеме етіп шығарды. 1975 жылдан берлі Риза Фазыл Қырым татар yazıcılar бірлігінің yolbaşçысы ола. Женазе бүгін 13-30 даққа кешкенде Ахмеджи живарындаки Борчоқырақ Каменка қасабасында Абдинанова 52 адресі бойынша шығарылacaqtır. Halkımızga işinden isterim ana diline yapışmağa, horantalarında, evlerinde, her yerde babalarına, torunlarına ana dilini konuşmak, ana dilini yaşatmak, ana dilini aşılamak birinci vazifesi olsun der. Ana diline yapışılmasa, ana dilini köterip olamasa yazılan kitaplardan da yazılan eserlerden de fayda yok. Onu okumağa adam olmayacak böyle yapacak. Onun için birinci yerde ana dil olmak gerek, her yerde. Санада чырақ ве отмек естегенлерінің әрбірі ашай білділер. Бөле етіп, Киевде Голодомор девамында елек олған 4,5 миллион украиналыларны аңдылар. Бұл ачлық Совет режимі тарафындан мақсус тешкіл етілген еді. Киевдеки Украина салонында свеча памяти акциясы өткерілді. Сержелер оғынде сана тербаплары чықышта бұлындылар. Украиналы актер ве режиссер Ахтем Ситаблаев Николай Латышкиннің «Голод» адлы шиырны оқыды. Той лютий голод на все тяжке життя мені. Мій брат вже спух, сестра ще біга, і колоски йдем збирать на поле, що дала усім нам ота совєтська благодать. А люди бідні, пухли, мерли, їх не встигали хоронить. Молили Бога повсякденно, щоб 33-й пережить. Достлардан хайырлав, пыляв ве салат атарқаттылар. Киевде сияси мабус Александр Кольченканың 27-ші доған күнні қайдеттілер. Александр Қырмышғалінден евел евсізлерге аш тарқатқан акцияларны тешкілятшысы еді. Украинада Голодомор қайдетілген күні Кольченко адындан естегенлерге емек тарқаттылар. Русия махкемесі оңа Қырымлы мабус Олег Сенцовнен берабер терроризмде қабатлап, оңа 10 жыллық көрек жазасыны белгіледі. Мы поздравляли его посредством писем, но я... Біз оны мектуплер вастасынен хайырладық. Оңа дестек өстіріп акциялар кешірілгені фальжы журналист веляқай толмағанларының хайырлауларына йоллайым. Обу дестекні дуя, отезден азат олынмасына тілейім, күчве құвет оны ичбір вақыт еркетмесін, сынавларына қолайлықнен кечсін, біз оны беклейміз. Еще здоровья и сил, чтобы он с достоинством все выдержал. А мы его тут ждем. МИД предпринимает действия о том, чтобы вести переговоры с Россией, с руководством России, освободить. Я бы не хотела говорить обменять, потому что все-таки основная позиция с точки зрения прав человека – это не обмен, а все-таки освобождение. Полное и без всяких условий освобождение наших граждан. И это было бы главной победой. Но пока эти... Саша на день Голодомору Саша Голодомор аңылған күні дүнияға келді. Офу қареве евсізлілеріні ашата еді. Біз оның ішіні девам етеміз. Біз аш тарқатып, бұтын дүнияға Голодомор девамында украиналыларыны өлдіргенлеріні, ама бұна бақмадан олар аяққа тұрғанларыны көстереміз. Бүгінде Русия тарафындан Украин халқына қаршы олған геноцид девам ете. Біз күрешеміз ве көтерілеміз. Соңғы хабарымыз еді, невбетеки яйынларымызны қачырмаңыз, көрішкенже.